Сүт безінің қатерлі ісігі, алғашқы белгілері сырт көзге байқалмайтын, әйел өміріне қауіп туғызатын ауру. Өкінішке орай, Қазақстанда бұл дертпен ауыратындар саны жылдан жылға өсуде. Аты жаман аурудың белең алу себебі неде? Осы сұраққа жауап іздеп, сауалнама жүргізген едік. Маммолог маманға соңғы рет қашан бардыңыз? Ой, көп болды бармағаныма. Қанша? Бір 10 жылдай. Шынымды айтсам, көп болды қаралмағаныма. Осы жазда, июльде қаралғам. 1,5 жыл бұрын. Одан кейін қаралмадыңыз. Жоқ. Не себептен? Уақыт жоқ, ойлаған жоқ. Маммолог маманың кім екенін білесің бе? Иә. Негізі соңғы рет қашан қаралдың? Қаралмадым әлі. Қаралмады ба? Айдың басында, да. Жалпы жылына неше рет барып тұрасыз? Жоқ, только скрининг болғанда. 2 жыл бұрын шығар. Ешқашан қаралып көрмедім. Қаралып көрген жоқсыз ба? Маммолог маманда соңғы рет қашан болдыңыз? Былтыр. Мен мүлде барып көрген жоқ. Барып көрген жоқсыз. Осыдан 3-4 жыл бұрын. Енді өзім медицина жұмыс жасасам да өзім қаралмағам. Мен мүлде болмағам. Жоқ, қаралмаған. Маммолог қаралған емеспін. Жоғарыда қойылған сұрақтың жауабы да осы. Уақыт тапшылығын сылтау етіп, денсаулығын кейінге қалдырып жүрген қыз-келіншектер бүгінгі таңда аз емес. Десек те, 30-дан асқан әр әйел жыл сайын ультрадыбыстық тексеруден өтіп, маммолог дәрігеріне қаралған жөн. Ал 50-ден асқандар мұндай тексеруден жылына 2 рет өткен абзал. Маммолог маманында соңғы рет қашан болдыңыздар? Болған жоқ сәді. Болған жоқ болған жоқ. Не себептен? Білмей. Бізді мазаламайды, ол сұрақтар сол үшін болған жоқпыз. Жоқ көрген жоқ. Өмірде жоқ көрген жоқсыз ба? 55 жасқа келіп? Не себептен? Бала бағып үй қарап. Ал сіз маммолог маманына қаралдыңыз ба? Жоқ, қаралып көрген жоқ. Жасыңыз нешеде? Жасым 70-те. 70-те. Жалпы маммолог маманына соңғы рет қашан барып едіңіз? 4 жыл болды барған. 4 жыл. Одан кейін бармадым. Бармадым. Негізі қыз-келіншектер жылына 2 рет барып тұру керек. Ол жастар баруға болады енді біздер енді. Әлі жап жассыз. Ой, 1 жыл бұрын. 1 жыл бұрын. Өзіміз үшін қаралу керек екен білемін, иә. Дұрыс. Сонымен сүт безінің қатерлі ісігі. Бұл дерттің алғашқы белгілері қандай? Емделу жолдары бар ма? Бүгінгі шпагерде талқылайтын боламыз. Армысыздар, ардақтағы эфирде Шипагер телеемханасы. Міне қазір ғана сауалнамада байқағанымыздай, қыз-келіншектердің басым бөлігі маммологқа қаралмайды екен. Ендеше бізде осы біздің студияға келіп отырған көрермендерімізден кішігірім сауалнама жүргізіп өтсек. Алдымен апа сізден бастайық. Хош келдіңіз студиямызға. Соңғы рет маммологта қашан болдыңыз? Былтыр болдым. Былтыр болдыңыз. Скрининг өткен кезде. Бәрі жақсы, аман-есен. Шүкір Аллаға. Өте жақсы. Аға, енді апа сізге оралсақ. Биылғы жылдың маусымында қаралдым. Маусым айында. Иә, 11-ші қалалық емханада. Жақсы береді. Бәрі жақсы да. Өте жақсы. Рахмет. Ал сіз? Енді жыл сайын біз скринингтен өтіп тұрамыз, но мамандарға қаралып, маммологтарға бәрі жақсы. Бәрі жақсы деді. Өте жақсы. Рахмет. Аман-есен болыңыздар. Рахмет. Жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қазан айын сүт безінің қатерлі ісігіне күрес айы деп жариялаған болатын. Оның символы ретінде міне байқап тұрсыздар, біздің көрермендер де бәріміз мынандай лента тағып отырмыз, күлгін түсті лента тағып отырмыз. Яғни ондағы тілек барша әйел қауымын маммологқа қаралуға, өз денсаулығын сақ болуға шақыру. Әлемде жалпы бұл аурудың қатерлі ісігі осы көп ең тараған ауру. Жыл сайын елімізде сүт безінің қатерлі ісігіне 4000-ға жуық әйел шалдығатын болса, оның 1500-і дерт салдарынан көз жұмуда. Сол себепті құрметті көрермендер, әсіресе әйелдер қауымы. Бүгінгі бағдарламамыз өзекті тақырыпқа арналып отыр. Біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Ал дәрігерлерімізге тікелей эфирге сұрақ қойып, кеңес алғысы келетін көрермен 75-71-71 телефон нөміріне хабарласыңыздар. Астана қаласының коды 8-71-72. Ал хабарымызды бастау үшін алдымен ортамызға Астана қаласындағы онкологиялық орталықтың маммолог дәрігері Жарылқасын Амантайұлын шақырсақ, келіңіз. Қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Жалпы мұндай мамандыққа келуіңізге не себеп? Неліктен сіз осы ер адамсыз, осындай кәсіптерін таңдадыңыз? Енді мен біріншіден өзім онкологпын, онкологиялық орталықта жұмыс істегендіктен, бізде онкологтардың көбісі осындай маммолог мамандығын қосымша алып жүреді десе де болады. Көбісінің жаңағы сертификаттарында да бәрінде де осы маммолог мамандығы болады. Аха, түсінікті. Жалпы осы омырауы ауырған қыз келіншектер, ешқандай омырауы ауырмаса да қыз келіншектер жылына бір рет маммологқа қаралып тұру қажет дейді. Әрине, жылына кемінде бір рет қаралып отыру керек, себебі жас қыз келіншектерде де бала тумағандар болса да, жаңағы оларда да сүт безінің мастопатиялары, не болмаса ісіктері, қатерлі ісіктерді кездесіп жатады. Қанша жастан сонда қаралып бастау керек? Енді егер де сүт безі мазаласа, сүт безі шыққаннан кейін жас қыз балалардан қаралып отырса да болады. 18-16 жастан бастап мазалайтын болса бірден, иә? Себебі кейде болады, бізде 15-16 жастағы қыз балаларда да сүт безінің қатерсіз ісіктері болып жатады. Жалпы күніне сіз қанша науқасты қабылдайсыздар? Енді ол кезде өте көп болынады, қазір бұрынға қарағанда көбейіп кетті. Өте көбейіп жатыр, иә? Ал енді міне мына қазір алдымызда мынандай сурет тұр. Осы арқылы түсіндірсеңіз, жалпы сүт безінде қатерлі ісік, жалпы қалай пайда болады? Неліктен? Көбінесе біз білеміз, мастопатия дейді, содан басталады дейтін күнісін түсіндіріп өтсеңіз. Былайша алғанда сүт безінің қатерлі ісіктері көбінесе жаңағы рагалды аурулар дейді, содан пайда болады. Енді мысалға алсаңыз, сүт безінің жаңағы ісігі, қатерлі ісігі сау болып тұрған сүт безінен ол көбінесе пайда болмайды, көбінесе рагалды аурулар болу керек, жаңағы түйінді ісіктер, жаңағы сондай түйіндерден басталады, иә? Болуы мүмкін. Енді бізде қазіргі уақытта мемлекеттік бағдарлама жүріп жатыр. 40 жастан бастап 70 жасқа дейінгі аралықта скрининг бағдарламамен әйелдердің көпшілігі осы рентгеномаммографиялық тексерістен өтеді. Егер де қандай да бір патология бірдеңе тауып жатқандай болса, онда оларды ары қарай маммолог дәрігерлер тексеріп, ультрадыбыстық зерттеулерін жасап, сүт безінің сосын ары қарай керек болса онкологиялық орталықтарға жіберіп жатады. Түсінікті. Мына суретті қазір байқап отырмыз, иә? Жалпы мына сүт безінің анатомиясы, иә? Түсіндіріп өтіңізші міне, жалпы сүт безі дейміз бәріміз, қанша бірнеше безден тұрады, қалай басталады, жаңағы түйін неліктен пайда болуы мүмкін, ол қай жерден қалай болады? Міне мысалы қарасаңыз, мына жерде сүт безі, екі сүт безі болады адамда, оның жаңағы бірнеше бөлікшелерден тұрады, дольки деп аталады, солардан тұрады. Енді бұл жерде әрбір жерінен де пайдалану мүмкін, не болмаса диффузды характерді де болуы мүмкін, бүкіл жер таралған түрінде де болуы мүмкін. Енді бұл жерде түрлері өте көп, біріншіден ол көбінесе жаңағы өзегішілік дейді, содан басталынады көп түрінде. Сосын барып ары қарай жайылып, таралып, үлкен болып іскен уақытта біз енді сол кезде ғана байқалынады, жаңағы рентгеномаммографиялық тексерісте, не болмаса ультрадыбыстық зерттеулерде де. Енді ол жерде гистологиялық түрлері де, жаңағы әрбір биологиялық жаңағы подтиптит түрлері де ол әртүрлі болып саналады. Енді оны керек уақытта талқылауға болады. Түсінікті. Құрметті көрермен, біздің бағдарлама тікелей эфирде жүріп жатыр. 871-75-71 телефон нөмірінен хабарласып, дәрігерлерге сұрақ қойсаңыздар болады. Дәл қазір бізге хабарласқан бір алғашқы көрерменіңіз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің есімім Тортаева Жанна. Аха, өте жақсы. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің есімім Тортаева Жанна. Өте жақсы, Жанна. Босанғаныма 3 ай болды. Бірақ омырауымда тыңдап тұрмыз. Омырауым арасында шаншулап ауырады емізген кезде. Ол не үшін? Сосын арасын кейде былайша жүрсем де шаншулайды. Бала емізіп жүрсіз қазір. Бірақ омырауыңыз жаңағында шаншып ауырып тұрады. Ал сіз өзіңіз сипап байқаған уақытта ісікте құрылымдар байқамайсыз ба? Қандай да бір түйіндер байқамайсыз ба өзіңіз былай қараған кезде? Былайша сүт безім бар болды. Сүт безі тек қана ешқандай бір түйін байқамадыңыз? Түйін болғанда емшегінің безі бар болды басқа. Онда қатты домалақ-домалақ түйін жоқ. Аха, түсінікті. Онда сізге жаңағы жергілікті емханаңызға барып ультрадыбыстық зерттеуін өту керек болады сүт безінің, себебі бұл жерде шаншып ауырған не себептен оны байқау керек. Ол мүмкін сүттің дұрыс жүрмеуі, сүт қатуы болған шығар. Оның үстіне қазір енді жаңа босанған, иә, жас аналарда көбінесе бұл көп жиі кездесетін проблема, иә? Мүмкін кейде баланы дұрыс емізе алмағандықтан тағы басқа лактостаз дейміз, тағы басқа, иә? Лактостаздан болуы мүмкін, не болмаса жаңағындай ісіктері болуы мүмкін, сол себептен соны анықтау үшін ультрадозды зерттеуін жасау керек. Жалпы шіркеңес айта кетіңізші, осы жерде лактастаз болғанда елдердің көбі жанында жылап, сықтап, ауырған кезде қиналып жатады. Не істеу керек лактастазды? Біз түрлі халықтық жанында әдістерді қолданып жататын жағдайлар болады, иә? Қырыққабат қояды, тағы басқа деген сияқты. Не істеу керек? Ол жерде әрбір несін жаңағы лактастаздың түрін көру керек. Сосын барып міндетті түрде сүт қатып қалғанына көзіміз жеткізуіміз керек. Ол үшін пациенттерге жас босанған әйелдерге айтатын сүт безінің ультрадыбыстық зерттеуін жасау керек. Себебі бізде кездесіп жатады әредік-әредік. Мысалға олар өздерін ойлайды, сүт безінде жаңағы лактаста сүт қатқан екен деп ойлайды, содан сүтте қатып түйіншек болып қалды деп ойлайды. А кейіннен біз ол жерден тексеріп жаңағы трептобиопсия алған уақытта жаңағы сүт безінің қатерлісі обырында анықтап жатамыз. Сол себептен ең бірінші кезекте жаңағы ультрадыбыстық зерттеу жасау керек. Егер де ультрадыбыстық зерттеуде тек қана лактастаздың белгілерін ғана көретін болсақ, ары қарай маммолог дәрігерлер өздері емдерін жасайды, және де жаңағы консервативті ем болады көбінесе, оның ішінде әртүрлі емдер бар, физиотерапиялық емдер. Жалпы, мысалы үшін қыз балаларда жиі кездесетін, жас қыздар, біздің көрерменіміздің арасында да бар, мастопатия деген қыздарда көп кездесіп жатады. Қазір 2-ның 1-інде мастопатия кәдімгі қалыпты жағдайға айналған сияқты. Бұл мастопатияның пайда болуына не себеп? Мысалы үшін ондай кезде көбіне дәрігерлер айтады, мүмкін бала көтеру керек, жаңа тұрмысқа шығыңыздар, бала көтеріңіздер, жазылып кетеді деп айтып жатады. Бұл қаншалықты шындыққа жанасады? Енді ол туралы мен де көп естимін. Егер де мастопатия болған уақытта, не болмаса жаңағы түйінді құрылымдар болған уақытта көбінесе солай деп айтып жатады. Және олар әсіресе өздерінің құрбыларынан, жақын жуғынан естиді. Олар ондайларды көбінесе дәрігерлерден емес. Менің ойым, егер де ол кісіге жаңағы бала керек болатын болса, өзі баланы қалап тұрып туғысы келіп ондай еміземдесе, онда әрине болады. Егер де өзін тек қана емделу үшін бала көтеріп, бала туып емізіп, содан емделіп кетем деу, ол бекершілік, қатер. Дегенмен бала босанған жағдайда, бала емізген кезде бұл мастопатия жазылып кету мүмкін ба? Бұл мастопатия әрине жазылып кетпейді, одан ол қалады, неше бала көтерсе де ол қалады. Бірақ та егер пациент жаңағы өзінің бала көтеріп, баланы туғаннан кейін көбірек ұзақ уақыт емізген жағдайда, ол біраз уақытқа шейін жаңағы мастопатияның симптомдарынан айығуы мүмкін. Себебі ол біраз уақытқа шейін өзін жақсы сезінеді, ауырғаны бәрі қояды, ісінгені бәрі қояды көбінесе. Рахмет. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, кезек берейік. Алло, сәлеметсіз ба? Тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз ба? Құрмет көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Мені қосып тұрсыз ба? Қосылдыңыз, сіз тікелей эфирдесіз, сұрақ қойсаңыз. Алло, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Аха, жақсы. Сауалыңыз қандай? Алло, сіз айтсаңыз, сауалыңыз қандай? Мен Атыраудан соғып тұр едім, айналайын. Мына доктор балама айтайын дегенім, мен бір қыз бала өмірге келгеннен кейін бір құдағайым дейтін ана емшегім сығу керек дейді, қыз болсын, ұл болсын. Сол дұрыс па, дұрыс мына осындай ауруға қатерлі ісікке апаратын жолы қатерлі сияқты, страшны сияқты, болмайтын сияқты. Қалай айтасыз, ақылыңызды беріңізші. Рахмет, рахмет. Расында жаңа туылған нәрестелер қыз болсын, ұл болсын, я кеудесіне жаңында бір бөлімде не болмаса бір ісіп тұрады, ондай дұрыс па жалпы ондай кезде. Енді оның жаңағы сығып тастау, не болмаса сығып тастамасаңыз да, оның нақты осы сүт безінің обырына келеді деген ешқандай дәлел де. Сонда не істеу керек? Сығып тастау керек пе, әлі тиіспеген дұрыс па? Тиіспеген дұрыс. Тиіспеген дұрыс. Ол өз-өзінен сіңіп кетеді, иә? Түсінікті. Міне, құрметті көрермен, жаңа туылған нәрестеде бұл қалыпты жағдай, қандай да бір жаңағыдай кеудесі сәл ғана ісіп, жаңағыдай бір бөлінді бөлуі мүмкін. Ондай кезде өздігінен сығуға болмайды меніңше, өйткені инфекциялық аурулар шалдығуы мүмкін. Сондықтан бұл тиіспеу керек, және баланы таза ұстау керек. Ал енді біз қазір тоқталса, жалпы сүт безінің қатерлі ісігіне қатысты. Мұндай кезде жаңа сіз айттыңыз, алдында ол кейде бір түйін арқылы пайда болады, кейіннен ол қатерлі түрге айналып кетеді. Бұл рас па негізі, әлде ол екіге бөлінеді өзі, біреу қатерлі, біреу қатерсіз деген сияқты. Қатерлі және қатерсіз түрлері болады. Қатерсіз ісіктердің де өзі түрлерінде кейде рагал аурулар деп аталады. Олардың өзі де басқа да бір факторлардың әсерінен, мысалы сыртқы факторлар, оның ішінде стресс, экология, жаңағы жиі аборт, түсік жасату, және де жаңағы стресс, жаңағы күйзелістер, жақынын жоғалту, тағы да басқа да сыртқы факторларына сенен ол жаңағы қатерлісікке айналып кетуі мүмкін. Сол себептен осындай қатерсіздіктерді де уақытымен дер кезінде емделіп, егер де отал жасалатын болса, операция жасалатын болса, операция жасап емдеген дұрыс болады. Жалпы қатерсіз ісік болған кезде сіз ол кезде хирургиялық жолмен алып тастау қажет па? Түйін пайда болады. Енді ол кезде де қарау керек, көру керек, себебі мысалға адамдарда болады, ол кейбіреулерінде кішкентай мөлшері өте аз болады, жаңағы ұсақ-ұсақ деп алады, көлемі аз болады. Ондайларда біз бақылауға қоямыз. Бірнешеу болғанда да бақылауға қоюымыз мүмкін. Ал егер де тек қана біреу ғана болып, егер одан жаңағы тексер салған уақытта, онда жаңағы атипиялық клеткалардың белгілері болса, не болмаса тағы да басқа да белгілер болатын болса, онда әрине біз ол пациентке ота жасауды ұсынамыз. Егер де және де үлкен ісік болса да, ондайда да ота жасауға. Кейде мысалы сіздер тарапынан қандай да дәрі-дәрмек қана бересіздер да, бұл өздігінен жаңағыдай жойылып кетуі мүмкін деген сияқты дәрілер бересіздер. Рассасывающий деп жатады ғой ел арасында, иә. Жаңағындай ол түйін арасында кетіп қалуы мүмкін ба, жойылып кету? Енді кейде болады, бірақ та ол оны жаңағындай дәрі-дәрмектерді беру үшін алдымен пациентті тексеріп алу керек. Жаңағы жоқ дегенде анализ алу керек, биопсиялық анализ. Әйтпесе ол біз сыртынан қарап отырып оны болжағанмен де оны толықтай білуіміз керек. Содан кейін барып қана жаңағындай дәрі-дәрмекті беруге болады. Егер де ол пациенттерде сақ болса, не болмаса оларда тағы да басқа да қарама-қарсы көрсеткіштер болса, не болмаса пациенттің өзі де кейде операция ота жасатқысы келмейді. Сондай жағдайда болады. Түсінікті, түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қазір кезек берсек. Алло, сәлеметсіз ба? Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз ба? Менің мамамға қойын деген сұрағым, осы әйелдер неше жастан бастап маммологтарға қарау керек, содан кейін сүт безінің қатерлісігі қандай симптомдар болады, соны білген келеді. Өте жақсы сұрақ. Бұл енді өте жақсы сұрақ. Біріншіден жаңағы қай жастан бастап қарайды десек, мысалға алсаңыз, сүт безінде, мысалға жас қыздарда да сүт безі шыққаннан кейін барып маммолог дәрігеріне қарала беруіне болады, және де ол жас таңдамайды десе де болады, үлкен әжелерге дейін қаралу керек, себебі мына балалары дұрыс қарамағандықтан не болмаса кейде болады, әжелерде әсіресе үлкен шодырайған ісігімен кеп тұрады. Сосын айтамыз, мына жерде қалай сіздер жуындырмадыңыздар ма, байқамадыңыздар ма, көрмедіңіздер ма, неге қарамадыңыздар дейміз. Сол уақытта біз қайдан білейік оны деп жаңағы балалары, жаңағы немерелер айтып жатады. Яғни профилактикалық мақсатта міндетті түрде қанша кәмелеттік жасқа толғаннан кейін қыз балалар қарттық жасқа дейін жылына бір рет қаралып тұру керек. Ешқандай ауырса да ауырмаса да қаралып тұру керек. Иә, ауырса да ауырмаса да қаралып тұру керек. Және де сүт безінің ультрадыбыстық зерттеулерін 35 жасқа дейінгі әйелдерде жасау керек, жаңа қыз келіншектерге. Ал 35 жастан жоғары адамдарға ультрадыбыстық зерттеумен қоса маммографиялық тексеріс жасау керек. Жалпы қатерлі осы ісіктің, жаңа қатерлі дерттің симптомдары деп жатыр жаңа көрерменіміз, қандай ол? Енді оны мына муляждан да көрсетуге болады. Не болмаса міне бізде мына жерде бірнеше муляждар бар. Міне мына жерде сіз жаңа рентген түсірілімдерін алып отырсыз, осы арқылы көрсетсеңіз, мынау қандай, қай кезде? Мына жерде қарасаңыздар, егер де көрсетеді, камераға көрсетіледі. Міне қараған уақытта мына жерде міне мынандай. Сәл кішкене жақынырақ былай қояйық. Енді көрінген сияқты, енді көрінді. Міне қарасаңыздар, мына жерде мына ісіктің белгілері бар. Мына бір жақ емшегінің ісігі, ол келесі жақ емшегінің ісігі. Ал міне ол екінші проекциясында міне мынандай болып көрінеді. Мынау кәдімгі қатерлі түрге айналған, үлкейіп бара жатыр, иә? Иә. Ал міне мынау қарасаңыздар, енді ешқандай патологиясы жоқ пациенттің рентгеномаммографиялық осындай болып отырады екен, иә? Суреттері. Түсінікті. Түсінікті. Жақсы. Және де ол жаңағы біздің көрерменнің сұрақ қойды, сүт безінің қандай қатерлісігінің белгілерін байқауға болады деп. Ол мысалға ең бірінші сыртынан қараған уақытта өзінің жаңағы өрпіге, сосын барып ареолаға және терісіне назар аудару керек. Ешқандай да өзгеріс байқалмау керек. Онда біріндей болып тұру керек, екі жағынікі бірдей. Одан кейін терісінде мысалға қарасаңыз, мына жерде обырдың белгісінде міне мынандай лимонның қабығы сияқты, міне беті сілініп кеткен лимон, не болмаса апельсиннің қабығы сияқты. Бұжырланып кетті терісі. Сосын мына жерде қарасаңыз, мына үрпісі мына жерде тік түзу тұрған болса, мына жерде қисайып ішіне қарай кіріп тұр. Сосын барып басып қараған уақытта мына жерде қараса мені көрдіңіздер, бәрі басылады. Біз қазір осы жерде міндетті түрде қазір көрермені бізді шақырып, осыны тексеріп көрейік. Жалпы әйелдер қауымына айтарымыз, үй жағдайында міндетті түрде өздеріңізге айнаға қаралып, тексеріп отыруларыңыз керек. Бұл жөнінде мамандар арнайы кеңес береді. Ол үшін біз ортамызға студиядан келіп отырған көрермені шақырайық. Келіңіз. Қош келдіңіз. Микрофонды алсақ, рұқсат болса, қазір біз микрофонды алайық. Рахмет. Сіз студиямызға қош келдіңіз. Жалпы сіз өзіңіз үй жағдайында өзіңіз қаралып тұрасыз ба? Жалпы кеудеңізге қарап, тексеріп, айнаға қарап дегендей. Өзіңізге өзіңіз диагностика жасай аласыз ба? Жалпы үй жағдайында айнаға қарап, я болмаса, мына баняға барған кезде, моншаға барған кезде кеуде тұстарыңызды байқап көруге болады деп ойлаймын. Бізге енді скринингтан өткенде мамологтар солай түсіндіреді. Жалпы қарап, егер бір түйіршіктер, я болмаса, бір ісіктерді байқаған жағдайда маманға келіп қаралу керек деп айтты. Есіміңіз кім болады, кешіріңіз? Есімім Гүлназ. Гүлназ ханым, өте жақсы. Қош келдіңіз студиямызға. Жаңа айтып отырсыз, я моншада табысқа қаралып отырасыз. Керек дейсіз, білесіз. Бірақ дегенмен оның қандай болатынын мені дәрігер сіз көрсетсеңіз, міне мына муляж арқылы міне мына муляждарда ұстап көріңіз мына жерде, иә? Мына мысалы үшін жаңағыдай міне басып көріңізші, мына жерде ешқандай да бір түйінді ештеңені байқамауымыз керек. Көрдіңіз бе, өте жұмсақ. Сау келіп. Бұл сау яғни, иә? Енді мынаны басып көрсеңіз, мына жерде міне. Мына жерде мына жерде терісінде өзгеріс бар. Мына жерде де міне ісіктің несі бар. Мына жерде де бар, иә. Мына жерде кәдімгідей үлкен бір түйін кәдімгі, иә, қатерлі ісік тұр, иә? Ал мына жерде, мына жерде бассаңыздар, мына жерде де бұл жерде жаңағы түйіннің белгісі бар. Бұл жаңа басталып келе жатқан, иә, менің үшін, иә? Без байқап тұрсыз, иә, ішінде жаңағыдай. Түсінікті. Ал енді дәрігер мырза, үй жағдайында қалай бұл? Мысалға мен үй жағдайында айтып отырсам, мына етеккір келгеннен кейін, басталған күннен кейін, бір жұмадан кейін барып тексерсе болады. Онда әйелдер өздері үй жағдайында неге айнаның алдына тұрып бірінші көру керек. Көрген уақытта жаңағы айтып өткен дегендей үрпіні, ареоланы және де терілерінің тұрысын, жаңағы түрін байқау керек, өзгерген бе, өзгермеген бе. Содан кейін барып нені үрпіні басып, сығып көру керек. Сауып деп айтады. Қазақша айтқанда қандай да бір бөлініс бола ма, болмай ма? Ол жерден әртүрлі түсті бөліністер болуы мүмкін. Енді оның ішіндегі баса назар аударатыны қан түсті бөліністер, не болмаса жаңағы қоңыр түсті бөліністер болса, онда міндетті түрде қалдырмай ешқайда, онда жаңағы дәрігер мамологқа бару керек болады, не болмаса онкологқа. Одан кейін тура осындай жаңағы терісін қарағаннан кейін екінші кезекте қолын көтеріп қарау керек, жаңағы жоғары қарай көтеріп, айнаға қарап, қолын жоғары қарай көтеріп, тағы да көру керек. Ештеңе өзгерген жоқ па, ешқай жерде жаңағы тартылып қалған жоқ па, теженеде тартылып қалу, сондайлар болған жоқ па, жаңағы үрпілер екеуі бірдей тұрған жоқ па. Содан кейін барып жаңағы тұрып-тұрып өзінің жаңағы сүт бездерін бәрін қарап шығу керек. Енді бұл жерде әртүрлі қаралынады, мысалға шеңбер тәрізді, не болмасында ирек тәрізді көп қарасында болады. Оның енді мынандай қатып қалған ережесі жоқ. Дегенмен әр адам өз денесінен біледі, ол сезеді, иә? Бүкіл жаңағы сүт безінің барын қарап шығу керек. Толықтай қарап шығу керек. Жоғарыдан төмен қарай. Одан кейін қолтығасындағы лимфа түйіндерінде қарау керек. Ешқандай не үлкейген, артық ештеңе жоқ па. Гүлназ ханым. Содан кейін енді оны қарап болғаннан кейін жаңағы процедура, жаңағы тексерісті, енді одан кейін өзі адам жатып қарау керек, тегіс жерге жатып, шалқасынан түсіп жатып, тағы да жаңағындай бүкілін қайталап қарап шығу керек. Түсінікті. Егер де қандай да бір патология, не болмаса, жаңағындай ісіктер, уплотнение дейді, жаңағы түйіншектер бірдеңе пайда болса, онда сол себептен жаңағы дәрігерге келу керек. Ультрадыбыстық зерттеуін жасау керек. Қандай да бір сұрақтарыңыз бар ма тексеру жағына? Бәрін түсіндіңіз ба? Түсіндім деп ойлаймын. Енді міндетті түрде біздің бағдарламадан кейін енді сіз міндетті түрде барып тексеріліп, өзіңіз қарап тұрасыз деген үміттеміз. Рахмет. Рахмет сізге ортаға шақырсыз. Қазір бізге хабарласқан тікелей эфирде тағы бір көрермен бар екен. Алло, сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба? Алло, сәлеметсіз ба? Алло, сәлеметсіз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, Аят. Тікелей эфирдесіз. Есімім Абзия, Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Өте жақсы. Жаңадан туған келіншекпін. Үш айлығында мастер болып, он емшенің ірімдеп надреж жасады. И қазір сол жаңаға надреж жасаған жерде терісі қатып тұр. Сол теріні жұмсарту үшін қандай елер тәсілдер қолдануға болады? Түсінікті. Рахмет сауалыңызға, рахмет. Үш айлық нәрестесі бар екен. Мастит тауруына, яғни қабынған қойында. Ол жерде қабынған, сосын барып кесіп алғаннан кейін ол жерде енді орны қатып тұрғанда енді ол тыртықтану процесі жүріп жатыр. Ол тыртықтану процесі енді біз қаласақ та қаламасақ та ол организмнің өзінің жүретін уақыты болады, өз жараны жазу уақыты. Сол себептен ол оған кішкене уақыт керек. Енді ол жаңағы рассасывающий дейді, кетіретіндей не нәрсесі істеуге болады, оны енді оған физиотерапевтке көрінуге болады, физиотерапиялық емдерді жасауға болады. Егерде ол жерде басқа бөтенісі ештеңе жоқ болса, егерде ол жерде УЗИ-мен ультрадыбыстық зерттеумен қарап алған болса. Және де бұл кісіге айта кетерім, және басқа да адамдарға, егерде сізде осындай бір мастит болып, іріңді мастит болып, оны жаңағы іріңдікті шығарған операциясы болған уақыт болса, онда сіз баланы емізіп болғаннан кейін өмір бойына жылына бір лет болсын рентгенологиялық және де ультрадыбыстық зерттеуден өтіп тұрыңыз. Себебі сізде жаңағындай ісіктік құрылымдардың пайда болуы қауіп қатері дейді ғой, сол өте жоғары болып келеді басқа адамдарға қарағанда. Сол себептен үнемі қаралып отырғаныңыз дұрыс. Түсінікті. Сізге көп рахмет, өте бағалы кеңестер бердіңіз, құрметті көрермен. Енді жаңа туған әсіресе жас аналарға ескере жүрсеңіздер, міндетті түрде жаңа балаңыз емізіп болғаннан кейін 1 жылдан кейін де міндетті түрде маммологқа барып қаралып тұру қажет екен. Көп рахмет сізге, үлкен рахмет. Сіз орныңызға. Құрметті көрермен, эфирде Шипа телеарнасы. Хабарымыз одан әрі жалғастырамыз. Ол үшін алдымен студиямызға сонау Алматыдан келіп отырған маман, химиотерапевт Жанна Мұқатайқызы. Келіңіз, ортаға шақырамыз. Студиямызға қош келдіңіз. Енді сонау Жанна Алматыдан келіп отырсыз. Алматыда өте мұндай әлеуметтік маңызы бар ауру өте жиі кездеседі. Жалпы енді химиялық жаңағында емдеу түріне, химиялық дәрілер қабылдауға келетін болсақ, өз басы менде білеп, менің әкем де осы өкінішке орай онкологиялық аурудан қайтыс болған, сондықтан бұл ауру маған өте жақын, етене жақын таныс. Жалпы химиотерапияның өзі қалай ойлайсыз? Бұл емделуге қандай да бір үміт па, әлде адамдарды біртіндеп өлімге апаратын жол ма? Өйткені химиотерапия дегенде барлық адам әрине қорқады. Қорқа бастайды, үрей пайда болады. Мен өзім онколог дәрігерімін, оның ішінде химиотерапия маманы. Қазір сіздің айтқан сұрағыңыз бойынша, ол біздің халықты көп ойландырады және қорқытатын нәрсе. Мысалы, адам баласы бірінші рет естігенде, сізде осындай ауру, сізге химиотерапия алу керек дегенде, әрине олар шошиды, себебі шаш түсіреді, құстырады, адамды уландырады. Ол кісілер оның алдында өзінің таныстарынан, достарынан, немесе ақпарат құралдарынан білуі мүмкінді. Жағдайны шырлай бастайды, жалпы жағдайы. Бірақ та химиялық препараттардың көбісі негізі ісік ауруларын жоюға бағытталған емнің бір түрі. Яғни бұл химиотерапия деген адамды бір өлімге апарат деу, бұл қате түсінік қой. Бұл қате түсінік, себебі жаңағы науқас адамның өзінің емдеуші дәрігері болады. Ол дәрігердің бақылауында болу керек. Химиялық препарат алған кезде міндетті түрде бақылауда болу керек. Ол жерде қан тапсыру керек, жағдайын емдеуші дәрігеріне айтып тұру керек. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, біз кезек берейік. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, тікелей эфирдесіз. Жақсы. Мен Қарағанды облысынан хабарластырмын, сіздерге есімім Салтанат. Менің 12 жасар қызымның төсі жаңа-жаңа шығып келе жатыр. Сол кейде шәншіп ауырады. Ол қалыпты жағдай ма, әлде соны білейін деп едім. Түсінікті. Рахмет сізге сауалыңызға. Жаңа бізде маммолог дәрігер болды. Сол кісінің айту бойынша жаңағыдай емханаға барып, өзінің дәрігеріне қаралып, тексеріліп қою керек. Дегенмен 12 жас бұл жетілу жасы. Жетілу жасы емханада педиатр дәрігеріне жолығу керек. Ары қарай тексерулер тағайындалады. Сақтықта қорлық жоқ демекші. Себебі біз адамда мысалға бір шаншу болып тұрғаны қалыпты деп те айта алмаймыз, және ол дұрыс емес деп те айта алмаймыз, өйткені ол кісіні толық тексеру керек. Көзбен көрмейінше әрине. толық зерттеп тексермейінше айту қиын ол жағы. Міне, құрметті көрермен, Салтанат, міндетті түрде қызыңызды дегенмен дәрігерге апарып көрсеткеніңіз дұрыс. Мүмкін бұл жетілу кезеңінен болмаса, мүмкін кім біледі, иә? Сондықтан дегенмен сақтықта қорлық жоқ. Міне, жаңа химиотерапияға тоқталатын болса, жаңа сіз айтып отырсыз, мысалы, бұрында адамдар қорқатын. Жалпы осы химиотерапия сіздің алдыңызға келіп, осыда ем алып, толық 100% жазылып кеткендердің үлесі қанша? Бізде қазір сүт безі обыры қатерлі ісіктердің ішіндегі бірінші орында келе жатқан ауру. Көп адамдар, негізі химиотерапияға келген кісілердің ішінде толық жазылу ол дәрежесіне байланысты. Қандай жағдайда науқас адам бізге келді? Бірінші сатысында, егер дер кезінде анықталса науқас адам, ол 100%-ға емделіп кету мүмкіндігі бар. 80% ол екінші сатыда анықталған кісілер, ал үшінші, төртінші кезеңде келіп жатса бізге, онда ол қалай, қай жерде орналасты, қай жаққа ауру таралып кетті, сосын науқас адамның жағдайы, жасы, қосымша аурулары, мысалы, болады ғой, мысалы, адам. Мысалы, жас адам болуы мүмкін, үлкен кісі болуы мүмкін, соған қараймыз. Қарайсыздар, е? Жалпы, одан кейін бізге мынандай тоқталатынбыз арнайы, міне біз шарлар алып кеп қойдық, е? Жай химиотерапияның өзі бұрынғы осыған дейін, мүмкін 10 жыл бұрынғы кездерінде химиотерапия, химиялық дәрігерді препараттар қабылдаған кезде адамның жаңағындай қатерлі ісікпен қоса сау органдарды зардап шекетін, е? Мысалы, бүйрек бар, тағы басқа бар, е? Ал енді қазір химиотерапияның түрлері қазір көбейіп жатыр ғой. Соны түсіндіріп өтсеңіз ол үшін, е? Алдымен жаңағында таргеттік ем қабылдау бар, тағы басқа бар жаңағында, е? Түсіндіріп өтсеңіз. Мысалы, бізде бұл таргеттік емнің мысалы ерекшелігі дейді, осыны айтып. Мысалы, бізде ісік қатерлі ісігіне қарсы әртүрлі емдеу тәсілдері бар. Мысалы, мен химиотерапияның мамандығы болғандықтан, мен терапиялық препараттарды қолданамыз. Оның ішінде таргентный препараттар бар, гормондық емдер бар, хирургиялық ем, сәулелік емдер бар. Біздің химиялық препаратты қазір, если мына шарларды біз адамның ағзасындағы жасушалар дейтін болсақ, мына қызыл түстілерді ол сау. Күлгін түс бұл яғни сау жасушалар, ал қара түс ол түрі өзгерген, сау емес қатерлі ісіктің жасушасы. Егер химиялық препарат алатын науқас болса, ол кісінің ағзасында не жағдай болады? Яғни мына ісік клеткасы ол көбейе бастайды. Сіздер таргеттік дәрі берген кезде, ол мына сауға тиіспейді, сау клеткаға тиіспейді. Таргетті препаратты қолданатын болса, ол именно мына дәл осы онкологиялық қатерлі ісікті табады. Біртіндеп. Таргентный препараттар ол тек қана қатерлі ісікті тауып алады. Тек осыларға тауып алады өзі. Ал біздің химиялық препараттар ол тек қана қатерлі ісіктерді ғана емес, және ауру клеткаларды бәрін бірге осылай жойып отырады. Осы кезең барысында науқас адам сезуі мүмкін, құсуы мүмкін, ауруы мүмкін, шашы түсуі мүмкін, жағдай кішкене өзгеруі мүмкін. Яғни ол мына сау клеткалар жойылады, біртіндеп жойылады, бәрі бірдей емес. Себебі адамның ағзасында қайтадан қалыптастыру қабілеті бар. Яғни, егер қанның қызыл жасушасы, ақ жасушасы жойылса, ол қайтадан қалпына келеді. Ал қатерлі жасушалар олар қалпына келмейді. Міне, біз енді өзімізше таргетті ем арқылы мынаны жойып жүрек. Декта тек қана дені сау ағзаларына қалдырайық. Түсінікті. Рахмет. Рахмет. Енді қазір өзіңіз міне күні кеше ғана елбасы өзінің жолдауында қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жолдау болған еді. Дәл осы жерде жалпы еліміздегі онкология қызметін жақсарту, онкологиялық қызмет сапасын одан әрі жақсартуға тоқталған болатын. Алдымен біз қазір сюжетке кезек берейік, сосын біз тақырыбымызды жалғастырайық. Қазақстанда онкологиялық аурулар қатерлі дерт бойынша екінші орында тұр. Жыл сайын қатерлі ісіктен шамамен 25 000 адам қайтыс болады. Оның ішінде 40%-дан астамы еңбекке қабілетті адамдар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының болжамы бойынша алдағы уақытта бұл көрсеткіш 1,5-2 есеге артпақ. 2006 жылы 28573 науқас тіркелсе, 2017 жылы олардың саны 35695-ке жеткен. Яғни, онкологиялық аурулар 2006 жылдан бері 24,6%-ға өскен екен. Биыл елімізде бұл дертті емдеудің жаңа тәсілі – томотерапия қолға алынбақ. Бұл заманауи технология онкологиялық ауруларды фотон сәулесі арқылы жазушаларды зақымдамай емдеуге мүмкіндік береді. Онкологиялық аурумен ауыратындар саны жылдан жылға өскендіктен медицинада бұл дертпен күресудің түрлі тәсілдері қолданылуда. Жақында біз томотерапия деп аталатын жаңа құрылғыны Қазақстанға алып келдік. Бұл америкалық аппарат қатерлі ісікпен күресудегі жаңа технология болып табылады. Европаның көптеген елдері осы жаңа тәсілмен емдеу шараларын бастап кетті. Мамандардың айтуы бойынша аталмыш құрылғы жақсы көрсеткіштерге ие болып отыр. Үміт томотерапия орталығының жетекшісі Жанар Сапарғали қызының айтуы бойынша, бүгінгі таңда осы құрылғының жұмысын меңгеру үшін отандық онколог-радиолог мамандар ақш пен Европаның жетекші медициналық орталықтарында тәжірибе жинауда. Осы жазда біздің мамандар үнді еліне және ақшқа барып томотерапия аппаратының жұмысын меңгеріп келген болатын. Ағымдағы жылдың қараша айынан бастап науқастарды қабылдап, емдік шараларын бастаймыз деп жоспарлап отырмыз. Елбасы биылғы жолдауында адам өмірін сақтап қалу маңыздылығын баса айтты. 2019 жылы Астана қаласында ұлттық ғылыми онкологиялық орталықтың құрылысы басталады. Используя опыт уже созданных кардиологического нейрохирургического кластеров, которые получили хорошую оценку и доверие, в следующем году нужно приступить, наконец, к строительству Национального научного онкологического центра в Астане. В этом году заложить фундамент и построить, и поставить туда самое лучшее оборудование на свете. Нам за это надо взяться. Тем самым мы спасем много человеческих жизней. А что еще дороже на свете, кроме этого? Құрметті көрермен, тікелей эфирде Шипагер телеемханасы. Міне жаңа президенттің жолдауынан біз үзінді келтірдік. Күні кеше ғана елбасының алдына Астанада үлкен онкологиялық орталықтың ашылу жөнінде концепциясын ұсынды. Тіпті биыл құрылысты бастауды жоспарлап жатқан көрінеді. Ал енді осы ретте тоқталса жалпы осы онкологиялық қызметті жақсартуға қатысты, елбасының осы жолдауына қатысты қандай сіздің пікіріңізді білсек? Бұл жаңа әлеуметтік маңызы бар ауру ғой. Қатерлі ісіктер бұл қазір бізде басым үлес алып жатыр, адам денсаулығына қатты әсер ететін, мына еңбекке қабілетті адамдардың еңбекке қабілетсіз жағдайға жеткізіп жатқан аурулардың бір бөлігі болып табылады. Адам біздің негізі қоғамның байлығы, олардың денсаулығы, олардың қауіпсіздігі, ол бізде басты мақсат. Түсінікті. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, кезек берейік. Алло, сәлеметсіз ба? Тікелей эфирдесіз. Алло. Сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба? Мен мамамға сұрақ қойсам деп едім. Өте жақсы. Сауалыңыз қандай? Мен бұдан бұрын 7 жыл бұрын ота жасатқанмын. Оң жақ омырауымды алдырып, екінші стадия. Енді одан кейін бүкіл химиотерапияны, емдерімнің бәрін алдым, лучевотерапияны. Қазір тексерістен өтіп тұрамын, жақсымын, бірақ мен бір сұрағым бар. Метастазды бермеу үшін қандай алдын ала ем ба, қандай шаралар қолданса болады? Оған бар ма, дәрі-дәрмек ба? Түсінікті. Енді метастазды бермеу үшін. Дұрыс, өте жақсы. Жақсы сұрағыңыз. Рахмет сізге. Өте жақсы сауал, өте жақсы сауал. Яғни ауруды емдегеннен көрі алдын алған ең тиімді әдіс, және ол арзан болады, және ол адамның өміріне қауіпсіздігіне әсер етеді. Қайтадан осы онкология шалдықпас үшін, тарап кетпес үшін, қайтадан тарап кетпес үшін ол кісіге менің айтатын ұсынысым, стресс, психикалық стресстерден, жүктемелерден өзін кішкене шектесе, әрқашан көңіл күйді дұрыстап, күліп жүру керек. Кіші кірім қиналыстар болады, оны қатты көңілге алмау. Сосын салауатты өмір салты, дұрыс тамақтану, көзінен сақтану керек. Дұрыс тамақтану, күннің көзінен сақтану және әртүрлі химиялық заттарды көп қолданбау. Мысалы, қазір тағамдарда көп кездеседі. Иә, мына жерде біздің алдымызда тағамдарда тұр, мүмкін тоқталып өтсек осы жерге. Алдымен осыларға тоқталайық. Бұл жерде қандай тағамдарды мысалы үшін сіздер онкологиялық ауруға шалдыққан, жазылып кеткен науқастарға қай тағамдар өте пайдалы? Мысалы, мына жерде тұрған көкөністер, жеміс-жидектер, мына дәнді дақылдар, бұлардың бәрі денсаулыққа пайдалы. Яғни бұлардың құрамында әртүрлі микроэлементтер, витаминдер, адамның денсаулығына көп әсер ететін жақсы заттары бар. Бұның ішінде атап өтсек, мына жасыл түсті, сары түсті, қызғылт сары түсті жемістерді, көкөністерді атап айтуға болады. Алманы мысалға, бұршақтарды, қызыл түстілерден қызанақты алуға болады. Бұлар өте жақсы. Онкологиямен күресте өте жақсы. Түсінікті. Міне, құрметті көрермен, егерде сіз онкологиялық аурудан емделіп жазылған болсаңыз, дегенмен деніңізді сау ұстап, тамақтану мәдениетіне назар аударыңыз, ыстықтан сақ болыңыз, күннің көзінен сақ болыңыз, ультракүлгінді астында ұзақ жатуға болмайды. Және күнге шығып қалатын жағдай болса, кәдімгі күннен қорғайтын кремдер бар. Жалпы, Жанна ханым, тағы бір мәселе қолданай. Осы химиотерапия алып жатқан кезде, сонымен қатар, енді әрине адам ауырған кезде сенгіш болатар нәрсеге, жанын аман есен сақтап қалуға тырысады дегенде, қандай да бір халықтық емдер қолданып жатады, интернеттен тағы бір нелерді алып жатады. Қазір міне біздің алдымызда көріп тұрсыз, мынандай уксус тетелер арасында сірке суы тұр, ас содасы және тұз, сонымен қатар мынандай да суреттер бар, улы өсімдіктер бар, қарап тұрсыздар. Міне, құрметті көрермен, қарасаңыздар, өздеріңіз міне сүйел шөп, мынандай сүйел шөп, содан кейін тіпті елдер қоңыздарды ішетіндерді болады. Тірідей қоңызды ыдысқа салып, ондай адамдар өте көп. Осында ішіп жатады, ондайды ішіп жатады, және мына улы шөптерден өздері қоспа дайындап ішеді, немесе дайын қолда сатып атқан шөптерді сатып алып ішеді. Бұлардың сондай қауіптілігі не де? Міне мынандай бар. Жыланның уы дейді, мына жерде бізде бар. Шөптің тұнбасы, алоэ тұнбалары, сүйел шөп. Кейбір кісілер таракандарды жеп атады. Бұл жерде бір айта кететін нәрсе, қатерлі ісіктерді өздерінің әрбір дәріге сезімталдығы болады. Сезімталдық деген болады. Мына аталған заттардың ішінде оларға сезімталдық болмайды. Бізде көп кісілер мына жерде ас содасы дейміз, натрий гидрокарбонатын тамырға салып жатады, немесе ішіп жатады. Бұлар қатерлі ісік ауруларын жоймайды. Керісінше, адамның ағзасын одан ары не істейді? Зиян тигізеді, яғни қышқыл сілтілі ортаны өзгертіп жібереді. Тұзбен емделіп жатады, яғни тұздың да зияны болады, бүйрек жолдары, жыныс жолдарына әсер етеді. Уксус, ол да адамға улы әсер етеді. Улы болғанда күйдіру, дұрыс қолданбайды оны мысалға. Бұл негізі өзінің қолданатын өзінің орны бар. Тек ол қатерлі ісіктерде емес. Біздің бағдарламат келе эфирде болғандан бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Біз сіздің таптырмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сұрағым бұлай еді. Тыңдаптырмыз сізді. Осы жолы жазда маған фиброзно-кистозная мастопатия деп қойған. Өзіға түскен кезде, соның дәрілік жолдар мен емдері жолдар бар ма? Жоқ, оны алып тастау керек па? Түсінікті, рахмет сауалыңызға. Бұл сауалға енді ортамызда маммолог Жарылқасын мырза, сіз жауап берсеңіз. Сол жерде орныңызда отырып жауап бере беріңіз. Қандай фиброзды, жаңа айтып отыр? Кистозды мастопатия. Не істеу керек? Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен. Егер де бұл жерде фиброзды, кистозды ғана ауру болатын болса, онда оның емі консервативті ем, ол жаңағы дәрі-дәрмекпен, не болмаса витаминдермен, шөптік дәрілермен емделінеді. Ол үшін сіз өзіңіздің жергілікті емханаңыздағы маммолог, не болмаса онколог дәрігердің кеңесіне жүгінуіңіз керек. Және де ол жерде рентген маммографиялық тексеріс өткеніңізді қарсы емеспіз, соны өткеніңіз дұрыс болады. Ал егерде ол жерде үлкен киста жаңа жылауықтар дейді, қазақша сондай болмаса, қалған уақыттардың бәрінде емі консервативті. Түсінікті, яғни мінекей көрінеді дәрі-дәрмекпенде бұл аурудан жазылуға болады. Жанна ханым, қазір мына жерде бір тоқтала кетсек, сәулемен емдеу, химиямен қатар әрбір гормондық емдеу, иммундық терапия деп жатады. Жақында жалпы иммундық терапия жөнінде Нобель сыйлығын алғандар бар. Жалпы бір-бірімен қатар қолдана алма бұлар? Бір-бірімен қосарландырып қолдануға болады. Мысалы, сәулелік еммен бірге химиялық препаратты қолдануға болады. Сәулелік еммен бірге хирургиялық емдеу, химиотерапиямен таргентті емді, химиялық препараттармен жаңағы гормондық дәрілерді немесе жеке-жекелеп қолдануға болады. Рахмет, енді біздің бағдарлама тікелей эфирде болғандықтан, өкінішке орай уақыт шектеулі. Сіздерге үлкен рахмет, студия көрермендер сіздерге үлкен рахмет. Әйел денсаулығы, ұлт саулығы, олай болса аяулы қыз-келіншектер бүгінгі мамандарымыздың кеңесін ескеріп, дер кезінде маммолог дәрігерге тексеріліп тұру керек екендігін қаперлеріңізден шығармаңыздар. Ал біз бағдарлама осымен аяқтаймыз. Шипагер телеемханасына жүздескенше аман сау болыңыздар. Рахмет сіздерге. Көп рахмет.